Абай Құнанбайұлы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиынынан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс, сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы? Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз, надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап. Қобыз бен домбыра алып, топта сарнап, мақта өлең айтыпты әркімге арнап. Әр елден өлеңменен қайыр тілеп, кетірген сөз қадірін жұртты шарлап. Мал үшін тілін безеп, жанын жалдап, мал сұрап, біреуді алдап, біреуді арбап, жалт елді қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақтар Құдай қарғап. Қайдабай мақтаншаққа барған таңдап, жиса да бай болмапты қанша малдап. Қазаққа өлең деген бір қадірсіз, былжырақ көрінеді солардан аңдақ. Ескі биші отырмын бос мақалдап, ескі ақынша мал үшін тұрман зарлап. Сөз түзелді, тыңдаушы, сен де түзел, сендерге де келейін енді аяңдап. Батырды айтсам ел шулап алған талдап, қызды айтсам, қызықты айтсам қыздармалап. Әншейін күн өткізбек әңгімеге, тыңдар едің әр сөзін мыңға балап. Нысап, ұят, ар, намыс, сабыр, талап. Бұларды керек қылмас ешкім қалап. Терең ой, терең ғылым іздемейді, өтірік пен өсекті жөндей сабап.